Tanımlı ulama Vahb ibn Munabbah bulay dedi. Bir adam Allah'a 50 yıl boyu kulsuz jasadı. Keyin Allah oğan seni keşirdim deb aytıp edi. Elgi adam, "Va Allah, men küne jasamasam sen meni qalay keşiresin" deb pendelikke salındı. Sonda Allah onun moyindağı küre tamırına buyruk berip edi. Tamırı katlı soğa başladı. Avrudun katlı bolğan sonşalıqtı uyuqtayda almadı, tipti namazında oqi almadı. Әйтеуір ауруы тоқтағандай болып еді, көз елініп, ұйықтап кетті. Түсінде алдына бір періште келді. Әлгі адам періштеге мен ешқандай тамырымның мұншалықты қатты ұрғанын көрмеппін деп шағымданғанда періште былай деді. Алла айтып жатыр, сенің 50 жыл бойы жасаған құлшылығың күре тамырыңның қатты соқпай тұруымен тең деген екен. Шынымен де кейде пенделікке салынып Құдайдың беріп жатқан нығметін есен шығар қой жатамыз. Алла бұйырып құлшылық жасасақ, ол да Алланың берген күш-қуатымен екен.